Ресейдің Кемерово қаласындағы Зимняя Вишня сауда үйінде болған қайғылы жағдайға байланысты осы аймақта ертеңнен бастап 3 күн қаралы деп жарияланды. Ал соңғы ақпарға қарағанда оқыс оқиға кезінде қаза тапқандар саны 64-ке жеткен, тағы 16-сы із-түссіз жоғалғандар санатында. Арасында балалар да бар. Жарақат алған 47 адамға медициналық көмек көрсетілді. Қайғылы жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалып, 60-тан астам адамнан жауап алынған. Сауда үйінің иесі мен өрт қауіпсіздігіне жауаптылар ұсталған. Ал із-түссіз жоғалғандар мен марқұмдардың туған туыстары үшін арнайы штаб құрылып, оларға психологиялық және медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Өрт сөндіру қызметінің мәлімдеуінше, ғимараттың кей жерінде маздаған шоқтан қайта от тұтана бастаған. Бұған дейін тілсіз жаудың ауыздықталғаны туралы хабарлағанбыз. Өртті өшіруге 660-тан астам маман жұмылдырылды. Қазір оқиға орнында іздеу-құтқару операциясы жүріп жатыр.